Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы адиабаттық процесс. Жоспары. Бірінші сұрақ. Ауысу процесінде жүйе бір күйден екінші күйге өткендегі алынған жылу мөлшері және ішкі энергия мен жасалған жұмыстың өзгерісін анықтау. Екінші сұрақ. Процестер жылу сыйымдылығы. Әртүрлі процестердегі термодинамикалық жүйенің жылу сыйымдылығы. Үшінші сұрақ. Әртүрлі координаттардағы процестер графиктері жұмыстық диаграмма. Төртінші сұрақ. Адиабаттық процесс. Адиабат көрсеткішінің өлшеу тәсілдері. Бесінші сұрақ. Политроптық процесс. Политроптық процестің жылу сыйымдылығының политроп көрсеткішіне тәуелділігі. Газдың көлемі өзгергенде істелетін сыртқы жұмыс, оның бастапқыдан соңғы күйге өтуіндегі аралықтағы күйлер тізбегіне тәуелді. Сондықтан, әр түрлі күйлерге сәйкес, қысымның өзгеруіне байланысты, жұмыс та әр түрлі болады. Осыдан, жұмыс жүйенің бастапқы және соңғы күйлерімен анықталмайтыны, және изопроцестің өтуіне тәуелді екеніні көрінеді. Экрандағы суретте көрсетілгендей. Жұмыс процестің функциясы. Ол газдың сығылу және ұлғаю шарттарын көрсеткенде ғана анықталады. Жылу мөлшері сияқты жүйе ішінде жұмыстың қоры болмайды. Жылу мөлшері және жұмыс тек процеске қатысты анықталады. Ішкі энергияны алсақ, ол тек жүйенің күйіне тәуелді. Оның өзгерісі дене бір күйден екінші күйге өткен аралықтағы күйлерге тәуелсіз. Енді изохоралық процесс кезіндегі жылу сыйымдылықты қарастыратын болсақ, изохоралық процесс деп көлем тұрақты болған кездегі процесті айтамыз, және бұл кездегі жұмыс сығы әрпен белгіленеді. Идеал газ үшін ол тұрақты болады. Сонымен қатар көлем тұрақты болған кезде қысымның температураға қатынасы да тұрақты болады. Осы жерден дельта U-ды табатын болсақ, яғни ішкі энергияның өзгерісін, ол μSV интеграл T1-ден T2-ге өткен кездегі dt-ға тең болады, ал бұл өз кезегінде интегралдан T2-T1 шығады. Тұрақты көлемдегі идеал газ үшін малярлы және меншікті жылу сыйымдылықтың өрнектерін аламыз. Идеал газ үшін ішкі энергияның өзгерісі еркіндік дәрежесіне тәуелді екенін есімізге түсірсек, яғни dU-дың I бөлінген 2 μR dt-ға тең екен. Онда тұрақты көлемдегі малярлық жылу сыйымдылық CV dU μ dt-ға тең болады. Ары қарай ішкі энергияның өрнегін орнына қоятын болсақ, CV I бөлінген 2 R-ге тең болады. Тұрақты көлемдегі ал меншікті жылу сыйымдылық ол I бөлінген 2 R бөлінген малярлық массаға тең, өйткені меншікті жылу сыйымдылық ол малярлық жылу сыйымдылықтың малярлық массаға қатынасын береді. Ал келесі изобаралық процесс, яғни қысым тұрақты, көлем мен температураның қатынасы тұрақты. Қысым тұрақты болған кездегі жұмыс PdV интегралына тең болады. V1-ден V2 көлемге өзгерген кездегі, ұлғайған кездегі. Олай болса, ары қарай өрнекті түрлендіріп интегралды табатын болсақ, ол PV2 минус PV1-ге тең. Бұл өз кезегінде Менделеев квотерон теңдеуі бойынша μRT2 минус μRT1-ға тең болады. Ары қарай μR жақшаны сыртына шығарып жіберсек, T2 минус T1. Осы кездегі термодинамиканың бірінші бастамасы dQ тең dU плюс dA. Олай болса, CP dQ-дің μ dt-ға қатынасына тең болады. CP деп отырғанымыз тұрақты қысымдағы малярлы жылу сыйымдылық. Енді термодинамиканың бірінші бастамасында барлығын өз орындарына қоятын болсақ, және Менделеев квотерон теңдеуін ескеретін болсақ, тұрақты қысымда дифференциалдасақ, PdV тең μR dt. Олай болса, ішкі энергияның өзгерісінің орнына біз
И бөлінген екі new RDT, ал жұмыстың орнына new RDT-ні қоятын болсақ, DQ-міз SP new DT-ға тең болады. Енді осы жерде өрнектің бәрін, осы жерде өрнектің бәрін new DT-ға бөліп жіберсек, SP, и бөлінген екі R, плюс R-де тек болады. Енді келесі изотермалық процесс. Изотермалық процесс кезінде температура тұрақты, немесе ПВ-ның көбейтіндісі тұрақты болады. Бұл кезде жұмыс интеграл V1-ден V2-ге дейінгі көлем ұлғайған кездегі ПДВ өрнегімен анықталады. Ал Менделеев Коперон теңдеуінен қысымды тауып осы өрнекке қоятын болсақ, бізде μ r t интегралдың алдына шығып кетеді, ал dv-ның v-ға қатынасы ln v-ға тең. Шектерін қойсақ, ln v2 минус v1, логарифмдер ережесін қолданатын болсақ, ол ln v2 бөлінген v1-ді береді. Олай болса, μ r t ln v2 бөлінген v1-ға тең. Бұдан ары қарай Бойль-Мариот теңдеуін қолданатын болсақ, біз V2-нің V1-ге қатынасы, P1-нің P2-ге қатынасы екендігі шығады. Және бұл кезде жұмыс μRT ln P1 бөлінген P2-ге тең болады. Бұдан ары қарай термодинамиканың бірінші бастамасын тұрақты көлемде жазатын болсақ, тұрақты температурада, онда ішкі энергияның өзгерісі DT-ға тәуелді болғандықтан 0-ге тең болады. Бұдан кейін жылу жұмысқа тең болады. Ал бізде жұмыс μ r t ln p1 бөлінген p2-ге тең. Енді тұрақты қысымдағы малярлы және меншікті жылу сыйымдылықты өрнегін ары қарай түрлендіреміз. Жаңа айтып кеткендей, μ dt-ға бөліп жіберсек өрнектің екі жағында, онда бізде i плюс i бөлінген 2 r плюс r шығады. R-ді өрнекті жақшаны сыртына шығар жіберсек, i бөлінген 2 плюс 1, оны ары қарай түрлендірсек, i плюс 2 бөлінген 2 r өрнегі пайда болады. Тұрақты қысымдағы меншікті жылу сыйымдылық осы өрнекті малярлық массаға бөлгенге тең болады. Олай болса, i плюс 2 бөлінген 2 r бөлінген малярлық массаға тең болады. Тұрақты қысымдағы малярлы жылу сыйымдылық бұдан, ол i бөлінген 2 плюс r-ге тең деп айтатын болсақ, бізге алдындағы өрнектен тұрақты көлемдегі малярлы жылу сыйымдылықтың i бөлінген 2 r-ге тең екені белгілі. Олай болса, орнына қоятын болсақ, sp тең sv плюс r-ді береді. Бұл теңдеу Майер теңдеуі деп аталады. Енді келесі адиабаталық процесс. Адиабаталық процесс деп, қоршаған ортамен жылу алмасусыз өтетін процесті айтады. Яғни, Q0-ге тең, немесе DQ0-ге тең. Адиабаталық процесс кезінде идеал газ параметрлерін байланыстыратын күй теңдеулерін анықтайық. Бірінші термодинамиканың бірінші бастамасын жазамыз. Бұл кезде DQ0-ге тең болатын болса, дельта А тең минус ДУ-ға. Ал бұл жердегі жұмыс ПДВ-ға тең. Адиабаталық процесс кезінде жұмыс ішкі энергияның кемі нәтижесінде жүреді дегенді білдіреді. Егер біз ДУ-дің μ СВ ДТ-ға тең екендігін, сонымен қатар ПДВ тең минус μ СВ ДТ екенін ескеретін болсақ, сонымен қатар Менделеев Клаперонан қысымның қысымды тауып, оны осы жердегі қысымның орнына қойып, қойсақ бізде минус μ СВ ДТ μ РТ ДВ-нің V-ға қатынасына тең болады. Осыдан бізде өрнектің екі жағынан да зат мөлшері, яғни μ-ді қысқартып жіберетін болсақ, келесі теңдеуді аламыз. Егер Т және В айнымалыларын бөлсек өрнектің екі жағында, онда ДТ-нің Т-ға қатынасы минус R бөлінген СВ ДВ-нің В-ға қатынасына тең болады. Өрнектің екі жағында интегралдайтын болсақ, өрнектің сол жағында ln T2 бөлінген T1, оң жағында
R бөлінген СВ, ЛН В2 бөлінген В1 шығады. Майер теңдеуін әрі-қарай ескеріп осыны түрлендіретін болсақ, бізде R бөлінген СВ тең, СП минус СВ бөлінген СВ-ға тең болады. Бұдан СП-ның СВ-ға қатынасы минус 1. Және оны СП-ның СВ-ға қатынасын гамма деп аламыз. Олай болса, R-дің СВ-ға қатынасы гамма минус 1-ге тең болады. Мұндағы гамма адиабаталық тұрақты деп аталады. Әрі қарай СП мен СВ-ның өрнектерін орнына қоятын болсақ, бұл жерде R қысқарып кетеді, және екілер қысқарып кетеді, сонда I плюс 2 бөлінген I қалады. Олай болса, ln t2 бөлінген t1 тең минус гамма минус 1 ln v2 бөлінген v1-ді береді. Бұл жерде бізге гамма минус 1-дің ln v2 бөлінген v1-дің дәрежесі, v1 бөлінген v1-дің дәрежесі екендігі логарифмдер ережесінен белгілі. Олай болса, ln t2 бөлінген t1 ln v1 бөлінген v2-нің гамма минус 1 дәрежесін береді, өйткені өрнекті керісінше жазамыз минус дәрежеден құтылу үшін. Бұдан әрі қарай біз t2-нің t1-ге қатынасы v1 бөлінген v2 гамма минус 1 дәрежесіне тең екендігі шығады. Енді әрі қарай өрнекті ықшамдайтын болсақ, t2 v2-нің гамма минус 1 дәрежесі t1 v1-дің гамма минус 1 дәрежесіне тең. Бұдан t1-ның гамма минус 1 дәрежесінің тұрақты екендігі шығады. Бұл Пуассон теңдеуінің бірінші түрін береді. Адиабаталық процесс теңдеуі Пуассон теңдеуі деп аталады. Осы теңдеуден PV айнымалыларына өтетін болсақ, яғни Менделеев Клаперон теңдеуінен температураның PV бөлінген μ-ге тең екендігін орнына қоятын болсақ, онда бізде PV-ның гамма дәрежесі бөлінген μ-ге тең болады, және ол тұрақты болады. Яғни бұл деген сөз, μ мен R тұрақты екенін ескеретін болсақ, PV-ның гамма дәрежесі константы екендігі шығады. Бұл Пуассон теңдеуінің негізгі түрі деп аталады. Осы теңдеуден қысым мен температура айнымалыларына өтеміз. Тағы да Менделеев Клаперонынан көлемді табамыз. PV-ның гамма дәрежесі константада, V-ның орнына μRT бөлінген P-ны қоятын болсақ, бізде μ мен R тұрақты екендігі шығады. Олай болса, P көбейтілген T бөлінген P-ның гамма дәрежесі тұрақты екендігі шығады. Бұдан әрі қарай ықшамдайтын болсақ, P-ның 1 минус гамма дәрежесі T-ның гамма дәрежесіне көбейтіндісі константа, яғни тұрақты болады. Бұл Пуассон теңдеуінің үшінші түрі деп аталады. Адиабаталық процесс кезіндегі жұмысты анықтайтын болсақ, сонымен ол минус ДУ-ға тең. Одан кейін ішкі энергияның өрнегін, жұмыстың өрнегін ескерсек, анықталған интегралды алсақ, сонымен қатар μ-дің орнына массаның малярлық массаға қатынасын ескерсек, онда СВ R бөлінген гамманың минус 1 дәрежесіне тең болады. Бұдан ТВ-нің гамма минус 1 дәрежесі тұрақты, ары қарай одан оны Т1, В1, Т2, В2-лер үшін түрлендірсек, бізде Т2 температура, Т1, В1-дің гамма минус 1 дәрежесі бөлінген V2-нің гамма минус 1 дәрежесіне тең екендігі шығады. Ары қарай V1-дің V2-ге қатынасы, яғни гамма минус 1 дәрежені жақшаның сыртына шығарып жіберетін болсақ, сонымен қатар тағы да басқа түрлендірулерді енгізетін болсақ, жұмыс μRT1 бөлінген гамма минус 1 жақшаның ішінде 1 минус V1 бөлінген V2-нің гамма минус 1 дәрежесіне тең болады. Ары қарай Менделеев осы жерден өрнекті
ықшамдап, яғни менделеев коэффициентінен µr-тобырдың тобыр-бобырге тең екендігін ескеріп, жұмысты тағы да түрлендіріп, келесі түрде жазуға болады. Енді изотермиялық және адиабаталық процестерді салыстыратын болсақ, изотермиялық процесте температура тұрақты және pV константы. Ал адиабаталық процесте Q-ның тең, pV-ның гамма дәрежесі тұрақты. Бұл Пуассон теңдеуі. Яғни адиабатының графигі изотермаға қарағанда күрделі болады. Экранда көріп тұрғаныңыздай, сол жақта изотермалық ұлғаюдың графигі болса, оң жақта адиабатының графигі, яғни изотерма мен адиабатының өзгешелігі экранда көрсетілген. Енді политропты процестер. Қарастырылған изохоралық, изобаралық, изотермалық және адиабаталық процестер тұрақты жылу сыйымдылықта жүреді, яғни C константы болғанда. Дененің жылу сыйымдылығы тұрақты болып қалатын процесс политропты процесс деп аталады. Политропа теңдеуі pV-ның n дәрежесі константы, ал мұндағы n деп отырғанымыз C-дан CP-ны алып, оны C-дан CV-ның айырмасына бөлгенге тең шаманы айтады және оны политропа көрсеткіші деп атайды. Ал n гаммаға тең болғанда адиабата теңдеуіне ауысады, яғни pV-ның гамма дәрежесі константы болады. N 0-ге тең болғанда, C CP-ға тең болғанда, яғни изобара теңдеуіне P константы V бөлінген T константы болады. Ал N 1-ге тең болғанда, C шексіздікке тең болады. Олай болса, pV константы болады. N шексіздікке тең болғанда, С, СВ-ға тең болады, яғни изохора теңдеуіне ауысады, В константы, пінің тұға қатынасы константы. Енді келесі политроптық процесс кезіндегі жұмыстың теңдеуін анықтайық. П қысымды В көлем арқылы түрлендірсек, пығының N дәрежесі константы, оны арғарай P1-V1-дің N дәрежесі, P2-V2-нің N дәрежесіне теңдеп түрлендіруге болады. Мұндағы P және V кез келген аралық күйдегі қысым мен көлем. Бұл жердегі P1-V1 және P2-V2 бұл газдың бастапқы және соңғы күйлеріндегі қысым мен көлемнің мәндері. Осыдан P тең P1-V1-дің N дәрежесі бөлінген Vn. Олай болса жұмыс алдындағы айтып кеткенде интеграл P2-V-ға тең болады. Арғарай қысымның орнына P1, V1-дің N дәрежесі бөлінген Vn, V-ның N дәрежесін алатын болсақ, бізде P1, V1-дің N дәрежесі интегралдың алдына шығып кетеді, dV бөлінген V-ның N дәрежесінің интегралын береді. N 1-ге тең емес болған жағдайда интеграл келесі теңдеумен анықталады. Яғни экранда көрсетілгендей, қорта келе жұмыс P1-V1 бөлінген N минус 1, жақшаның ішінде 1 минус, V1 бөлінген V2-нің N минус 1 дәрежесі. Ал Менделеев коэффициенті бойынша P1-V1 N бөлінген малярлық масса R-T1 екенін ескеретін болсақ, онда өрнекті келесі түрде жазуға болады. Енді осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Бекіту сұрақтарына келетін болсақ, әртүрлі процестегі термодинамикалық жүйенің жылу сыйымдылығы қалай өзгереді? Екінші сұрақ, қандай процесс адиабаттық процесс деп аталады? Үшінші сұрақ, адиабат көрсеткіші неге тәуелді? Төртінші сұрақ, қандай процесс политроптық процесс деп аталады? Осымен дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.